Темекі тартасың ба? Темекі тарта қоя алмай жүрсің ба? Блатноймын деп жүрсің ба темекі тартып? Блатной емессің сен, денсаулығың жоқ. Лайк, осы видео максимально бөліс. «Менде де осындай проблема» деп жазып кет. Қоя алмай жүрсең, темекі тартқан адамдар боқ сасып жүреді, өздерің байқаған шығарсың. Өздеріне білінбейді, в основном боқ сасып жүреді, тышып қойған сияқты үстіне. Бұл причинасы неде? Причинасы неде? Табачный компанияларға барып, жұмысқа кіріңдер, көресіңдер реально неден жасайтынын. Сендер реально, мысалы, табачный жапырақты сіндіреді, боқ сідікке сіндіреді, специально сіндіреді, чтоб сендер зависим болу үшін. Зависим болу үшін бұл усилить етеді, вкусын бәрін усилить етеді. Сендер қысқаша боқ сідікті қолданып жүрсіңдер, нәжікті қолданып жүрсіңдер. Сол үшін зависимостьтан қоям десеңдер, нейрондарың бәрі қиылып қалады, организм, өкпенің бәрін полностью тазалау үшін мынадан, мухомордан аласыңдар таблетка. Бір таблетка таңертең, бір таблетка кешке ішіп отырасыңдар. Нейрондарын бірінші восстановление етеді, одан кейін организм тазалайды, сосын ақырын ақырын қоясыңдар. Жаман әдеттен аулақ болыңдар, жаман әдеттен аулақ болыңдаршы, қазақтар, ей. Біздің Қазақстанда темекі, арақ болды, басқа істейтін іс жоқ сияқты. Не істеп жүрсің? Тамақ, темекі тартып тұрады, басқа день и ночь, день и ночь темекі, арақ, темекі, арақ. Халықтың бәрі сондай болып кеткен. Аулақ болсаңдаршы, ондай жаман әдеттен аулақ болсаңдаршы сендер, айналайын. Спорт, денсаулық, финанс, бизнес, андай мындай жақсы нәрсеге жүрсеңдерші сендер. Жақсы нәрсеге жүру үшін біріншіден адам қою керексіңдер темекіні. Мынау қойдыратын нәрсе, мухомор. Бір таблетка таңертең, бір таблетка кешке қолданып отырасыңдар, энергияларың көбейеді, уже өмірге деген желанияларың ашылады уже. Соны қайдан аламыз дейсіңдер. Жекеме жазасыңдар или аккаунттың астында, фотоның астында менеджердің номері тұр, ватсабына прямой жазасыңдар: 8 705 664 25 57, 8 705 664 25 20, 8 705 664 25 57. Главное, ауырмаңдар, сырқамаңдар. Алдыма ала ұзақ өмір сүремін десең, қазірден бастап просто өміріңді қолына ал, өміріңе қолына ал. Болмайды ондай.